Балалардың сын тегін емдетудің мүмкіндігі кеңейді. Дәлірек айтсақ, ақысыз емдейтін жеке емханалар саны артып келеді. Бұл әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесінің жемісі. Қор мамандары жеке емханаларымен келісімді көбейткен. Оның игілігін халық көріп жатыр. Мәселен, тек Елорда бойынша өткен жылы 380 мыңға жуық адамға стоматологиялық қызмет тегін көрсетілді. Раушан Сайлауқызы жалғастырады. Тісті тегін емдейтін жеке емханалардың бірі осы. Самиға Бітібайқызы Қоянды ауылынан келіп отыр. Екі баласының тістерін емдеу қажет. Қазір енді тіс емдеу қымбат қой. Барлығымыздың көбіміздің қолымыз жете бермейді. Сондықтан осындай бір тегін емдеу мүмкіншілігін бергеніне рахмет айтамыз. Көп балалы ана Әлия Күлбаева үшін де бес баланың тісін емдетіп кезекке тұру қиямет қаймет. Біз қорқынышпен келетініміз. Дәрігерлер балалармен қалай жұмыс жасайды, бұл үлкен рөл. Көп алалына алына ретінде бұның тегін болғанда менің қуанышында шек жоқ. Жеке емханаларда ақысыз қызмет көрсетуге жұмыла бастады. Әйтсе де қаражатты сіз үшін мемлекет төлейді. Тегін емдеу санатына 18 жасқа дейінгі балалар ғана емес, жүкті әйелдер, зейнеткерлер мен мүмкіндігі шектеулі жандар және көп балалы аналар кіреді. Ол үшін төлқұжатыңыз болса жеткілікті. Учаскелік клиникадан жолдама келудің де қажеті жоқ. Ешқандай анықтамасыз келе береді, бірақ олар электронды түрде өздерінің медициналық мекемесінде тіркеліп тұру керек. Елде тіс ауруларының проблемасы өзекті күйінде. Әсіресе балалардың 82%-ның тісі бүлінген. Мұның бірнеше себебі бар, дейді дәрігерлер. Балалардың иммунитеті төмен біріншіден. Екіншіден балалар дұрыс тамақтанбайды. Үшіншіден гигиенасы өте нашар. Мемлекет осы проблемаларды реттеуді көздейді. Жылдан жылға тегін емдейтін орталықтар санын арттырып, жеке емханалармен келісімді көбейтпек. Қазақстан Республикасы бойынша өткен жылы 582 ұйым болса бізге жаңа стоматология көмек көрсетілген. Ал осы жылы ол сан 626-ға артып отыр. Нұрсұлтан қаласында өткен жылы 15-ақ сондай стоматологиялық бұл жаңағы келісім шарт жасаған. Енді бұл жылы 27 ұйым қол шарт жасап отыр. Сол екесе есе өсті деп айтуға болады. Тегін емдеу қызметіне тістің барлық аурулары және тіс жұлу кіреді. Жеке емханаға жоспарлы түрде алдын ала жазылған жөн. Шұғыл көмек керек болса да жүгіне аласыз. Жеке емханалардың қайсысы тегін емдейтінін медициналық сақтандыру қорына қатысты мына дерек көздерден білуге болады. Раушан Сайлауқызы, Жасұлан Жақсай, Қазақстан ұлттық телеарнасы.